Көрермен, бүгін 1-ші Ақпан. Ақпанның алғашқы күні тек қана жақсылықпен келсін деген тілек білдіреміз. Бүгін күн жұма, жұмада тілеген тілек дұғаларыңыз қабыл болсын. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай өзге де тақырыптармен жалғастырсақ деп отырмыз. Тарихтың қатпар-қатпар қойнауына үңіле қарасақ, елінің ертеңі ұлтының болашағы үшін күрескен, оны сүйіп алысқан бабаларымыз еске түседі. Өткен ғасырдың басында Қазақ даласында мемлекетшілік ұраны оянды. Осы баянды істің басында қазақ оқығандары тұрды. Ал қазір сол істің барлығы тарихқа айналды. Қымбатты көрермен, ұлт тәуелсіздігінің басында тұрған тағдырлы тұлғаның бірі де бірегей Мұхамеджан Тынышбаевты айтпай кету мүмкін емес. Тарихи тұлғаның өлшеусіз еңбегі күні бүгінге дейін халқы үшін қызмет етіп келеді. Дәл осы тұста бір сәтке тарихқа шегініс жасасақ. Тілшіміз Жазира Зәкірқызы Мұхамеджан Тынышбаев атындағы музейге арнайы барып, тұлғаның мұрасы мен өмірі жайлы сыр шертер бейнеүзік әзірлепті. Тамашалайық. 94-ші жылдары Санкт-Петербургте білім алып жүрген кезіндегі жақсы студенттер арасында Мұхамеджан Тынышбаевты көріп тұрсыздар өздеріңіз. Талдықорған қаласы мен жақын аудандардың оқушылары жиі келетін орындардың бірі Мұхамеджан Тынышбаев атындағы тарихи өлкетану музейі. Алғаш рет Жетісу өлкесінің тарихымен таныстыру мақсатында 1974 жылы наурыз айында облыстық музей болып құрылыпты. Ал 1993 жылы музейге осы аймақтан шыққан Қазақтың тұңғыш теміржол инженері, мемлекет және қоғам қайраткері Мұхамеджан Тынышбаевтың есімі берілді. Алғашында Верныйдағы ерлер гимназиясында білім алып, кейіннен Санкт-Петербургтегі жол инженерлерін дайындайтын институтты үздік тамамдаған. Өзінің теміржолшы ретінде артынан қалдырған ірі ізі деп айтуға болады, бүгінгі күнге дейінгі жеткен сонау 20-ші ғасырдың алып құрылыстарының бірі Түркістан-Сібір магистралын айтуға болады. Бұл тек қана осы магистралмен ғана шектеліп қана қойған жоқ, сонымен қатар Жетісудың, Орта Азияның бірнеше теміржол желілерін салуға басшылық еткен. Музейдің Мұхамеджан Тынышбаевқа арналған бөлімінде қайраткердің Түркістан-Сібір теміржолын салудағы еңбегінен мағлұмат беретін деректер жетерлік. Құжаттар, зерттеуші ретінде жазған «Қазақ тарихы, Ақтабан шұбырында» атты еңбектері де осында. Қуғын сүргінге ұшырап, Өзбекстан түрмесінде қайтыс болған тұлғаның өмірден өткені жайлы мынандай анықтама беріліпті. Ұлдары Ескендір, Шейх Али Дәулет пен қыздары Дина Фатималармен бірге түскен суреттер отбасы мұрағатынан алынған. Үлкен ұлы Қазақстанның халық әртісі, кинооператор Ескендір Тынышбаев Қазақфильм киностудиясының негізін қалаушылардың бірі. Көптеген жаңағы ленталар жасаған, өзінің кезеңінде жаңағы деректі фильмдер түсірген екен, Жетісу өлкесінің табиғатына қатысты, тіпті жаңағы өзінің әкесі басшылық еткен Түркістан Сібір магистралінің ашылу кезінде де жаңағы осы өз саласына қатысты еңбек еткен. Жетісудың табиғаты, аймақтың көне және орта ғасырлық тарихы, қазақ халқының тұрмысы мен мәдениеті, тәуелсіз Қазақстан деп аталатын бірнеше бөлімнен халқымыздың өткені мен бүгінгі күніне қатысты мәліметтер мен деректер, құнды бұйымдар топтастырылған. Шоқан, Жамбыл, Мұхан Төлебаев сынды тұлғаларға қатысты деректер қонақтар үшін аса қызық. 2000-нан астам музейлік маңызы бар заттар қойылған. Солардың ішінде атап тоқталып өтетін болсам, бұл 18-ші ғасырда өзінің қолбасшылығымен, шешендігімен ерекшеленген Балпық би Дербісалыұлының дулығасы археология залында орналасқан. Содан кейін мына ерекше ой өрнектері бар, сонау 19-ші ғасырға жататын торсық, Максим жүйесіндегі пулемет, сондай белгілі композитор өзіміздің жерлесіміз Мұхан Төлебаевтың 1944 жылдары Біржан Сара операсын жазған күй сандығы. Облыс көлеміндегі мәдени шараларға белсене араласатын музейдің мақсаты жиналған құндылықтарды көздің қарашығындай сақтап, өлкенің тарихына қатысты деректермен толықтыра түсу. Бұл жұмыс қызметкерлердің күшімен жүзеге асып жатыр.